Достар, бүгінде эмоциямызды білдіріп, бір-бірімізге үздіксіз жіберетін смайліктердің тарихы көшпенділерден басталуы мүмкін бе? Қалай ойлайсыз? Өйткені Орхон Енисей алфавитіндегі қосарлы дыбыстарды білдіретін мына таңбаларға ерекше назар аударуға болады. Иә, бұл кәдімгі смайліктерге ұқсас, бірақ смайлік емес. Дегенмен, бұл таңбалар сөйлесу үшін пайда болған белгілер болса да, олардың өзіндік ритуалды қызметі де болған. Сонымен қатар археологтар Түркияның Газиантеп қаласының маңынан құмыра табады. Оның бауырында кәдімгі эматикон белгіленген. Бұл құмыраның уақыты біздің заманымызға дейінгі 4000 жыл бұрын қолданылған зат, алайда ол заманда, яғни эмоций, эматикон және смайлик ұғымдары болмаса да, адамдар өздерінің көңіл күйдерін осындай таңбалар арқылы білдірген деген ұғым бар. Адамдар өздерінің көңіл күйлерін білдіру үшін арнайы таңбалар қолданылған деген сөз. Бұдан бөлек 17 ғасырда Словакияда табылған құжат. Яғни онда жергілікті заңгер құжаттарды тексергеннен кейін еш қарсылығы жоқ деп қазіргі смайликке ұқсайтын белгімен көңіл күйін қалдырып кеткен. Жалпы интернетте тараған смайликтердің авторын 1982 жылы ақш-тың Карнеги Меллон университетінің профессоры Скотт Фальман деп білеміз, иә. Оның 3 символды қосу арқылы адамның эмоциясын бергісі келгені анық. Алайда күліп тұрған сары смайликті 1960 жылы Харби Бол американдық ірі компанияның жарнамасы үшін салған. 10 минуттық үшін Харби $45 алады. Алайда 1971 жылы оны патенттеп алған француздық журналист Франклин Луфан жылына €200 тапқан, яғни хақ иесі болғандықтан оның Харбиге қарағанда табыс мөлшері артқан әрине. Түпкі тамыры 1960 жылдан басталды деген біз қолданылып жүрген смайлик, эмоций, эматикондардың тарихын, яғни көшпенділердегі бұл таңбалардан кейін, немесе хеттиттердегі құмырадан кейін қайта қарау керек пе? Қалай ойлайсыз? Оның көшпенділерге қатысы бар ма? Егер қатысы бар болса, міндетті түрде Орхон Енисей алфавитіндегі кез келген бір таңбаны комментарийға қалдырыңыз. Алайда жоқ, мен қарсымын десеңіз, өзіңіздің бүгінгі көңіл күйіңізді смайликпен белгілеп кетсеңіз болады.